Мәжіліс депутаттары ТМД қатысушы мемлекеттердің ақпараттық технологиялар саласындағы қылмыстармен күресте ынтымақтастық туралы келісімді ратификациялауды мақұлдады. Өткен жылдың 42 айында достастыққа мүше мемлекет басшылары тиісті құжатқа қол қойған болатын. Оған сәйкес құқық қорғау органдары кибер қауіпсіздікпен байланысты қылмыстық әрекеттер туралы ақпарат алмасады. Қылмыстың түрлері мен тәсілдері күн сайын өзгеріп отырады. Сондықтан мұндай келісімдер алдын ала жоспарланған қылмыстық әрекеттер туралы жедел ақпарат алмасып, оның алдын алуға мүмкіндік береді дейді депутаттар. Биылдың өзінде технологиялардың көмегімен жасалған 88 қылмыс тіркелген екен. Компьютерлік технологиялар пайдаланып, басқа жердің жаңағы адамдары біздің өкіметте қылмыс үйінен шықпай жасауға мүмкіншілік алып жатыр. Сол қылмыстардың біріншіден жолын алуға, екіншіден болған қылмыстарды ашу мәселесі, үшіншіден жаңағы зардаған адамдардың мүлігін қайтарып беру мәселесін шешу үшін осындай келісімге қол қойылып жатыр.